Еңбек нәтижелі жұмыспен қамтудың және шаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған бағдарламасы аймақтарда нақты нәтижелер беруде. Мәселен, Шу ауданында аталмыш бағдарлама арқылы 6%-дық жеңілдетілген несие алып, кәсіп бастаушылар саны көбейіп келеді. Жергілікті халық әуелі бастау бизнес жобасы бойынша кәсіпкерлік негіздерінен білім алуда. Шу өңірінде жалпы халық саны 102191-ді құрайды. Ал олардың 20 мыңдан астамы экономикалық белсенді топқа жатады. Тұрғындар мемлекет ұсынған мүмкіндіктерді тиімді пайдаланып, бірі жеке кәсібін бастаса, екіншісі қайтарымсыз грантқа қол жеткізуде. Мәселен, биыл 150 адамды қысқа мерзімді кәсіпке оқыту жоспарланған, олардың 24-і оқуын аяқтап, сертификат алып үлгерген. Ал 135 азамат 6%-бен шағын несиеге қол жеткізбек. Ауыл шаруашылық өнімдерін 60%-ын құрайды. Соған байланысты біздің алған гранттың және несиенің 80-90%-ы осы ауыл шаруашылығы бағытында алынды. Ол дегеніңіз құс өсіру, мал өсіру. А биылғы жылға бөлінген қаражат адам саны 400 адам. Бүгінгі берілген 30 азаматқа берілді. Грант аламын деген азаматтар ісін ертерек ашуды тапсырма берді. Соған байланысты біз атамекенге бүгінгі күнде 270 адамға біз направление бердік. Сол атамекеннің оқуы осы аптада басталады деп күтілуде. Ал несиеге келетін болсақ, өз ісін ашатындарға 6%-пен ауыл шаруашылық қолдау қорына біз 38 адамға бердік. Қазіргі бізге қолды меже 150 адамға беруіміз керек. Мұнда жұмыспен қамту орталығына 2890 адам жүгінген десек, бүгінде олардың 2702-сі тұрақты жұмыспен қамтылып отыр. Төмен пайызбен шағын несие алып, өз істерін кеңейтіп, тіпті жаңадан кәсіп ашқандар қатары да артып келеді. Дегенмен қайтарымсыз грантқа қол жеткізгісі келетіндер көп дейді мамандар. Солардың бірі Әлішер Садырбаев. Былтыр 505 мыңға ие болып, ағаш ұстасы болған әкесінің жолын жалғап, ата кәсіпті қолға алған. Шағын цех ашқан болатын. Цехымыз жаңағы ағаш саласы бойынша болады. Оған қатысты жаңағы неше түрлі бұйымдар жасаймыз өзіміздің. Біз ары қарай ұлғайсақ па деп отырмыз. Жаңағы қасымызға адам алып, ауылдағы жастарды жұмыспен қамтамасыз етіп деген сияқты. Сондай бағдарламалар көп болса дейміз, алдағы уақыттарда жастарға бізге осы 505 гранты көп деген жастар жұмыспен қамтамасыз етті деп айтсақ та қателеспейміз. Айта кетейік, ауданда жастар практикасымен 400-ден аса жасты жұмыспен қамту көзделіп отыр. Әлеуметтік жұмыс орнына 82 адам тартылса, қоғамдық жұмысқа 350-і жолданбақ. Жалпы Шу өңірінде мемлекеттік еңбек бағдарламасы сәтті жүзеге асып жатыр. Перизат Қуатқызы, Шыңғысхан Кеңесхан, Азат Байтемір, 77 News Шу ауданынан.